Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы Қазақстанға бітімгерлік мақсатында әскер жібереді. Ресей, Беларусь, Армения, Тәжікстан және Қырғыздың қарулы күштері еліміздегі жағдайды тұрақтандыруға жұмылдырылады. Олар негізінен мемлекеттік әскери нысандарды күзетеді. Бітімгерлік бірлестіктің құрамында Ресейдің әуе десанттық күші бар. Бітімгерлердің алды міндеттерін орындауға кірісіп те кетті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке шұғыл тапсырма берді. Атап айтсақ, болған оқиғаның себептерін анықтау, кінәлілерді тауып, қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тарту жөнінде құзырлы органдар мен арнайы тергеу тобы құрылады. Сондай-ақ, күштік құрылымдарға әскери дайындығын күшейту және жабдықтау шараларын қамтамасыз ету тапсырылды. Қылмыстық топтардың іс-әрекеттері салдарынан зардап шеккендер мен із-түссіз жоғалғандар туралы ақпаратты халыққа ұсыну үшін 14-14 колл орталығы базасында тікелей желі ұйымдастыру қалалық өкілдерге міндеттелді. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласы мен өзге де өңірлерде қылмыстық іс-әрекет кезінде зардап шеккен шағын және орта бизнес субъектілеріне мемлекеттік қолдау көрсету, көмек көрсету шараларын қабылдауды тапсырды. Ал жағдай тұрақталғаннан кейін екінші деңгейлі банктер мен өзге де қаржы ұйымдарының тұрақты әрі үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз ету жүктелді. Сондай-ақ, мемлекет басшысы дипломатиялық өкілдіктерді және шетелдік инвестициялар мен шетелдік компания бизнесінің субъектілерін қорғау шараларын қабылдау жөнінде тапсырма берді.